Қайырлы күн, бүгін сіздермен осындай пончик жасайтын боламыз. Ең алдымен біздің каналға подписаться кнопкасын басыңыз, қоңырауша белгіні басыңыз және осы видеоға лайк басыңыз, астына комментарий жазуды ұмытпаңыз. Және де видеоны достарыңызбен ссылкасы арқылы бөлісуге болады. Бізге ең алдымен жылы сүт керек, үстіне қант қосамыз, ашытқы қосамыз, жақсылап араластырып аламыз. Енді 2 жұмыртқамызды қосамыз. Аздаған тұз қосып және майымызды ерітіп алып, қосамыз да ұнымызды қосып жақсылап отырып араластырамыз. Достар, осы видеоның астына міндетті түрде рецепттің грамдарымен бөлісетін боламын. Мұқият қарап, сол бойынша жасауларыңызға болады. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Осылай 2-ге бөліп аламыз да, домалақшалап дайындап қоямыз. Енді бұны жаятын боламыз. Дәл осылай жайып аламыз, өте жұқа болып кетпесін. Енді осындай мен кружкамен қидым. Сізде кез келген үйдегі ыдыспен құюыңызға болады. Ортасындағы тесігін қию үшін мен осындай бутылканың крышкасын қолдандым. Міне бізде осындай пончиктар шығып жатыр. Міне барлығын осылайынан қиып алдым. Енді бұларды пісіру қалды. Қызып тұрған майға осылайынан пончиктарымызды саламыз. Тез-тез пісқандықтан бұны аударып отырамыз, қарап отырып күйіп кетпеу үшін. Міне енді пісіріп алдым. Дәл осылай пісірған бетіде жіберулеріңізге болады. Мен үстіне тәтті қылдырып, кәдімгі қазақстанский шоколадты алып, үстіне май қосып, қайнап тұрған суға осылайынан ерітіп аламын. Сосын және пончиктарымызды осы шоколадқа аунататын боламыз. Бізде екінші тұрғанымыз бұл кәдімгі сгущенка. Оменде бетіне әсемдеп жағатын боламыз. Сонда пончиктарымыз тәтті дәм береді. Не көріп тұрғандарыңыздай екеуін кезектесіп жағып жатырмын бетіне. Достар, осы видеоны подружкаларыңызға, достарыңызға жіберіп, рецептпен бөліссеңіздер болады. Олар да осылай жасап көрсін. Міне барлығын осылайынан аунатып алдым. Енді бетін өз қалауларыңызбен әсемдеуге болады. Міне көріп тұрғандай, мен дәл осылай әсемдеп қойдым. Сізде осы рецептпен жасап көріңіз. Жасағаннан кейін міндетті түрде астына комментарий қалдырыңыз. Міне біздің пончиктар дайын болды. Өте дәмді, тез арада дайындалады. Сіз де осы рецептпен міндетті түрде жасаңыз. Сәттілік сіздерге!